Оралым келіп отыр. Біздің елордада болашақ IT маман болды армандайтын балалар үшін ерекше шара басталды. Яғни 29-30 маусымда робототехника бойынша республикалық чемпионат өтеді. Қазірдің өзінде бұл жарысқа қатысу үшін 109 команда жолдама алған, яғни елімізде робот құрастыратын балалардың саны көбейген. Ниет білдіргендердің көбісі Назарбаев зияткерлік мектептерінің жас таланттары жалпы әлем болашақты заманауи техникаларымен байланыстырса, біздің жастар да бұл үрдістен қалмаудың амалын қарастырып жатыр. Бір жақсы, чемпионатқа балалар жайғана қатса салмай, жеңімпаздар үшін келесі кезең RoboMission, Future Innovators, Future Engineers санаттары бойынша бірінші орын алған командалар 2022 жылғы 17-19 қарашада Германияның Дортмунд қаласында өтетін WRO 2022 халықаралық жарысына қатысады. Ендіше осы аталған жарысқа қатысуға келген Санжар Сартаев және Нұрбек Тайжанов есімді Шымкент қаласының химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 9 сынып оқушыларын шақырамыз. Өздерінен бұрын бірінші роботтар келе жатыр. Атып тұр, басылам ағалекім десе маған. Қайырлы таң, Шымкент қаласында. Келіндер, төрлеттілер өте жұмыстымыз. Қайырлы жігіттер. Менің роботым, менің досым деп аталады. Дұрыс қой, бізде елордада өтіп жатқан IT жарысы. Енді мына робот не істей алады? Содан бастайық әңгімемізді. Жалпы бұл фабрикада жүреді. Бізде нақты бір фабриканың картасы болады, күшейтілген. Осы жерде бұл робот, яғни өрт жанған кезде өртті сөндіріп, адамға зиянды химикаттарды алып кетіп, адамның нақты қайда екенін белгілеп қояды. Себебі робот өзі адамдарды құтқаруға арналмаған. Яғни қандай да бір қауіп төнген жағдайда, ол бірінші кезекте өрт басталып жатса, химикаттарды алып кетеді дедің бе? Қалай алып кетеді? Өзің ішінде орнатылған бірдеңе бар ма? Осы нақты кран бар. Шетте химикатты арнай ілінетін пружинка секілді нәрсе болады. Осы арқылы іліп әкетеді. Сонда бұндай бізде Қазақстанда жоқ нәрсе, жалпы әлемде жоқ нәрсе сияқты, бұл бір фабрика болады, соның үшін аралап жүреді, әлде тұра ма бір орында, басталған жағдайда жүріп бастай ма? Нақты қазір жарыс кезінде өзіміз қосамыз, бірақ... Ал негізі ойда сондай? Негізі ойда, иә. Ең соңғы жетілдірілген түрі қандай болады, мәселен, ойда болады бір роботты көп функционалды етіп жасағыларын келген кезде, қандай тағы салаларын келеді, функцияларын? Жалпы айта кетсем, әрине, шын өмірде химикатта ондай лет нәрсе болмайды, оның арнайы кран секілді нәрселер арқылы, манипулятор арқылы алады. Жалпы, әрине, бұл болашақта дамиды деген ойдамыз, үлкейіп, үлкен кәдімгі полномасштабный болады деген ойдамыз. Жалпы, Қазақстанда пайда болса, дұрыс болар еді бірінші. Жігіттер, енді бұл роботты жасау неше жастарында идея келді? Осы жақында басады, біздің оны осы жаңа жылдан басап, осы робот техникамен қызға бастадық. Неше десінде қазір? Біз қазір 15-тесінде. 15-тесінде. Және осындай нәтижеге жеттік. Тағы алда қандай мақсаттарың бар, армандарың бар, қандай роботтарды тағы да шығарсақ деп ойлап жүрсіңдер? Әрине, алдымен бұл WRO, яғни Международная Олимпиада, ол жақта түрлі категорияларда қатысып көрейін деп жатырқ, яғни осы жылы бірінші жыл болғаннан соң негізгі категория RoboMission-ді таңдадық. Келесі жылдары енді өзіміздің жалпы өз шығармашылық проектпен келіп, сонымен қатысамыз деген ойдамыз. Ал роботтар, білмейм, негізі экология жалпы руданы табуға, арнауға. Саған жоба идея ауқымы кейін дейсіндер ғой, тамаша. Енді бұндай роботты жасауда бірінші зерттейді ғой негізе, мұнандай нәрсе бар шығар, мүмкін маған демір ойлап тауып қойған шығар деген сияқты. Жаңағын сен руда табу деп жатсын, мүмкін сендерің арқаларыңда Марсқа көшеміз. Марста кислород жаңа шығаратын машина ойлап табарсыңдар. Енді біз жаңа айттық, бүгін және қашан 29-30 күні болады, бүгін және ертең. Кезең-кезеңмен өтеме, әлде барлығы бірдей қатысатта, тек бір жеңімпаз анықтайды да жаңа халықаралық жарысқа жүреме? Жоқ, бірінші бұл жарыста 3 раунд болады, әр күнде 2 күн болады өзі, әр күнде 3 раунд болады. Сол 3 раундтың ішінде ең жақсысын таңдайды, и оны бірінші күннің нәтижесі ретінде алады.
Екінші күні дәл солай болады, үш раунд болады, сол үш раундтың ішінен ең нәтижелі раундта болады да, и екеуін қосып жалпы нәтиже шығарады. Және ең қайс, ең кімде ең көп ұпай, сол... Ұпай бойынша анықталады жеңімпаз, иә? Ұпай және уақыт. Жақсы. Жігіттер, енді мен естіп қалдым, қазір де құлағым айтып жатыр, жігіттер жарысқа барып, қазір өз мына бұйымын, роботын көрсету керек дейді. Сондықтан уақыттарыңыз алмаймыз, бізге келгендеріңе. Осындай сендер сияқты талантты өнертапқыш жігіттердің барына біз мақтанамыз, қуанамыз. Сәттілік тілейміз халықаралық деңгейде бір өздеріңнің роботтарыңмен. Жеңімпаз болып қайтып келіп, алдағы кейінгі болашақта ел игілігіне жұмыс істейтіндей роботты ойлап табуларыңызға тілектеспіз. Рахмет. Сәтті өтсін жігіттер. Ал құрметті көрермен, баланың бетін қақпа, белін бу дейді. Сіздер де сондықтан балаларыңызды осындай IT робот жасауға қызығушылық.